Баршаңызға қайырлы күн достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге өте оңай жасалатын жүрекше пирогын жасап көрсететін боламын. Видеоның соңына дейін қарап тамашалаңыздар. Алдымен таза құрғақ ыдысымызға 3 жұмыртқамызды құйып алып, үстінен қант салып, масса аппақ болып көтерілгенше миксерменен жақсылап араластыратын боламыз. Міне осылай жұмыртқа мен қантымыз жақсылап 2-3 есе ұлғайып, осылай аппақ болып көпіргенше араластыратын боламыз. Артынан үстінен жылы суымызды құйып, және күнбағыс майымызды құйып, тағы да араластыратын боламыз. Ендігі кезекте алдын ала електен өткізіп дайындап алған ұнымызды салып, және жарты шай қасық қопсытқышымызды салып араластыратын боламыз. Ұнымызды 3 бөлікке салып араластырамыз. Қамырымызды астынан үстіне қарай көтеріп, басып алмай араластыратын боламыз. Міне енді осы дайын болған қамырымыздан 1 ас қасық немесе 2 ас қасық қамырымызды жеке бір ыдысқа салып аламыз да, оған гелевый красительді қосатын боламыз. Осындай қызыл гелевый краситель немесе құрғақ красительдерді қосып араластырсаңыздар болады. 1 тамшы краситель қоссаңыздар, бұл жерде жеткілікті. Енді осыны қамырымызбенен жақсылап араластырып, 1 келкі масса болғанша араластырып қоямыз. Ендігі кезекте біз 22 диаметрлік формамызға осылай қамырымызды толықтай құйып алатын боламыз. Бұл жерде 20-22 диаметрлік форма жарай береді. Ендігі ары қарай біз алдын ала дайындап алған осындай қызыл қамырымызды мен осындай таза шприцке құйып алдым. Негізі қасықпен де немесе кондитерский мешокқа да салып осылай жасасаңыздар болады. Енді осы қызыл қамырымызбенен видеода көріп тұрғандарыңыздай осылай дөңгелек қылып құйып шығатын боламыз. Осылай қызыл қамырымыздың барлығын құйып алғаннан кейін таяқшаның көмегіменен осылай жүрекше сияқты қылып өрнектеп шығатын боламыз. Алдын ала 150 градуста ысып тұрған пешімізге 30 минутта пісіріп алатын боламыз. Міне осымен біздің пирогымыз дайын. Пирогымыздың пісқан піспегенін осылай таяқшаның көмегімен тексеріп көрсеңіздер болады. Енді осы пирогымызды толықтай суығаннан кейін барып формадан шешіп босататын боламыз. Осылай пісіріп пирогымызды торт қылып жасасақ та болады. Ортасына қалаған кремдеріңізді жағып, осы бисквитімізді кесіп, 2-3 кесіп, ортасына крем жағып, торт сияқты жасасаңыздар да болады. Шай мен тәтті жегілеріңіз келгенде оңай әрі тез жасалатын пирогымызды міндетті түрде сіздерде жасап көріңіздер. Өте дәмді, үлпілдек болып шығады. Бүгінгі көрсеткен видео рецептім ұнады деген ойдамын. Ұнаса, каналымды бірінші рет көріп отырсаңыз, каналыма тіркеліп, лайк басып қолдау білдіріп қойыңыздар. Әрі комментарияға пікір жазып, өздеріңіздің бар екендеріңізді білдіріп қойыңыздар. Сіздермен болған Айгүл Қалиқызы. Келесі жаңа видеомда кездескенше сау саламатта болыңыздар.